18-ші ғасырдың орта шеніне қарай ойшысам ба деп отырмын. Мынау жалпы Шығыс Түркістан топырағына қазақтардың қоныстануы, миграция мәселесі, ары қарай өзіңіз кітап етіп үлкен тарихи еңбек қылған Қобдаға асқан қоңыр ел. Қобда бетіне қазақтардың жайылы, ондағы ең алғаш қоныстанған әулет, бастап барған тұлғалар хақында тарамдап айтып берсеңіз, жалпы осы көші-қонның сипаты қалай болды? Бұл енді жаңағы кішкене жоңғар мен қазақ арасындағы ненің бір тыншыған кезеңінен кейінгі ахуал ғой шамамен. Қандай факторлар әсер етті оған барғандағы? Жалпы мынау көші-қон дегенімізді мынау бізде кере қайда барасың сырдың бойын көбелеп деп. Мұхтар ағамыз жазды. Садыр қайда барасың? Сағыр. Сабыр қайда барасың? Сырдың бойын көбелеп деп. Ақбырзамды өлтірдің, ақ балтамен сабалап деп жүреді. Иә, сондай. Сол сыр бойынан көшіп отырып мына орға, одан бері қарайғы анау еділ, жайық, сыр мына жердегі есіл, онан кейін ертіс, емелге дейінгі үлкен өзендердің сағасына көшіп 1700 жылдарға дейін осы мына қазақ даласының осы сахнада, осы арада өмір сүрді ғой. Енді тек қана қазақтардың былай айналып көшіп тұрған жағдайларын айтамыз да, енді оны сыр бойында өз жүрген анықтап, Шәкәрімнің айтатыны. Иә, соны айтамын. Сол қалпыменен сол мынау 1700 жылдар сол біраз мәмілелер болған ғой. Жалпы анау тарих сахнасынан ойраттар кетті. Оларды сол мынау Қытайларменен біраз одақтасып отырып оны жоғалтты. Ол жерде үлкен кеңістік қалды. Сол жақты иелену үшін біраз мүмкіндіктер жасалды. Мынау Көкпөктедегі келісімдер бар. Одан кейін ана Зайсан, одан ары қарайғы сол мынау орыстың бекіністер келгеннен кейін жағдайлар бар. Сол кездерде біраз елді сол мынау қазіргі Шыңжаң өлкесіндегі бұрынғы Өралтай, мынау бері Құлжа, одан ары қарайғы Маңырақтан ары қарайғы неге дейінгі Шұңқыралтайға дейінгі жерлер үлкен кеңістіктерге халықты орналастыру процесі жүрілді. Бұл енді шамамен 100 жылға уақыт қамтылған дүние. Қытай қазақтарының осы көші-қон этнографиялық мәселелер басына өткен әртүрлі жағдайларын тарих ғылымдарының докторы, профессор Нәбиже Мұхамедханұлы өте жақсы жазды. Осыған қатысты жалпы мынау ұлы көштің мәселесі, қазақтардың тарихына қатысты дүниелерді біздің әйгілі тарихшы Зардыхан Қинаятұлы өте керемет келтірді. Енді осылардан артық қалай айтуға болады. Енді осы жағдайларды қарап отырған кезде жалпы мына неге Шығыс Түркістан жеріне қоныс аудару, содан бері қарайғы бүткіл үлкен жағдайлардың барлығын сол мынау Әбілфейіз, Әбілмәмбет солардың дәуірінен сабақ алып көруге болады. Мысалы, сол мынау Көкадайды хан тағына көтеріп 12 жастағы баланы. Қайтып 18 жасқа келгенде 1790 жылдарына Бейжіңге алып барып, сол кезде сол әрқайсысына мәртебе беріп, 4 бүй орынды пайда болғызып, соларға мынау Абақкерейдің игі жақсыларын жаңағы Шерушіден, Молқыдан, Жантекейден әртүрлі өздерінің билерін қойып, сосын сол жерді елендіру мәселелері сол 1723 жылдан кейін өте қатты қолға алынған уақыттар. Алқакөл сұлама, Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұламаның кезінен кейінгі жағдайлар. Енді сол келісімдер жүрген уақытта мына Сарыарқаның дәуірінде барлық қазақтар тұрды. Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, мынау қолынды зеренді, ары қарайғына баран ауыл, одан бері қарайғы үлкен кеңістіктердің барлығында қазақтар өмір сүрді. енді мына ненің семей өңірі шығыс Қазақстан ары қарай айсан онан кейін мына бұрын орыс пен Қытайдың ортасында мынау Өскемен менен Зайсанның нелерінің өзі екеуінің арасында мынандай бір сызықтар болған, тарихи сызықтар болған. Соны ар жақ бер жақ деп көрмей, сол үлкен нені даланы жерді кеңейту үшін жасаған бабаларымыздың дүниесі. Осылардың бәрі қарап отырсаңыз, бұл қазақтың геосаясаты, анау жерді иемдену, жерге егелік ету, түптің түбінде бұл үлкен мына рулар, ұлттар өнеді. Сол кездерде мына бөлшектен қайта бірігудің барлық мәселелерін жасаған ғой. Сол кездер енді, яғни сол кез. Сонан Қытайдың өзінің шекарасының сызығын бекіткен 1860 жылға дейін, 1760-1860 жылға дейінгі үлкен оқиғалардың барлығы 100 жылға жоқ, осы арада үлкен не жүреді, процестер жүреді. Өз жерлерде сүзінген сол жергілікті қалған құтқан ана қалмақтарменен біраз араздасу, мұна жақтағы елдің қалмақтары былай қарай көшу, осы көш процестерінің ортасында үлкен-үлкен мәселелер көтерілген ғой. Содан ары қарай жүріп отырып 1760-1860 жылдардың ортасында көшіған тоқтамаған бәсеңсімек. Енді ана төменгі Алтайға дейін барлығы барып қоныстанып, әр жерден малы дөсті, басы дөсті, барлығы өскен жағдайдан кейін 1820 жылдардан бастап ары қарай Моңғолияның жеріне көшіп қонып орындасу мәселесі басталды. Сол кездерде мынау Манжичин династиясының білімінде тұрған Сарсун бөдегі нелердің, Манжинің әмірлерінің жалпы солардың рұқсатымен мақұлдауымен Моңғолия жерлеріне қоныстана басталды. 1820-1840 жылдарда тек қана барып, жайлап, қоныстанып, күзеп, бері қайтып тұрған уақыттар. Ал енді нақтылы көштің жағдайлары деп айтады, онысы 1860 жылдар дейді. 1860 жыл дегеніміз Қытай менен Моңғолдың шекарасының алғашқы сызығы бекітілген кез. Сонымен айтылады, одан бұрын әлде қашан барып қойған. Енді сол кездерде көшті аналар бастады, мына ару бастады, ана ару бастады деген сөздер болады. Енді ол айтыла беретін дүние. Әрине бұлай қарай сол осы күнді Өр-Алтайдың жеріне қарай қоныс тепкен кезде, солай қарай атақты бабаларымыздың өзі көштің бетін ары қарай жасап, қонысын көрсетіп берді, өздері барған жоқ. Яғни, Көкедайдың сүйегі де осы жақта қалды. 1824 жылы айтыс болған. Жантөрі бидің молқының сүйегі мына Жайсанда жатыр. Мына бергі Қалба тауында атақты Ерженбектің несі жатыр. Сол маңайда Байтайлақ батырдың сүйегі жатыр деген сияқты. Осылардың барлығы ары қарай барған жоқ. Бірақ ары қарай кеткендер кімдер? Енді солардың әулеті, солардың ауылы, солардың құландалысы, елек-жіліктері деген сияқты. Жүк салып отырған ғой ары қарай. Осымен кетті де сол Моңғолия жеріне қарай қоныс аударды. Қоныс аударған кез әрине ол нақты деректер бойынша бір топ ауылдарды айтады. Сол ауылдардың барлығын бүгін әр рулар өзінің құмалағын төрттен қойып жатыр. Ал меніңше қолды қасқан Қоңырел деген бір кітабымыз бар. Кезінде мына Елші жіреден шыққан, соның ішінде ең бірінші әу баста бастап барған ауыл арғындар. Дүттің ауылы. Дүт дегеніміз сол ана жерде дүттің шоқы бар. Дайын аршағында. Сол арада тұрып, ауыл менен бір неше жыл қыстап, сосын сол арада дүниеден өтіп, енді сендер қайтып кетіңдер, мына жақта менің сүйегім қалсын деп, сол арада дүттің шоқысы сол арада. Сол жерде өзіңіз білесіз, мына Дүмшіктің ауылы деген ауыл барды. Дүмшіктің ауылы жалғыз барған жоқ ол кездерде. Мына Жылқышының ауылымен бар. Muna sol kaltma şerüşler endi arjağında muna Esagası Kazbek der bardı. Sonun içinde Bazarqullar bardı, Köbeşbatır'dan oldu degen siyaktı. Oslar'dan barlığı jalpı kanattasa bardı. Bular öz bir-birinden kız alğan kudandalı ülkön yölmen. Son barlığı sıl mına Şıqıs Türkistan'ın bir jağındağı Altay öngürü, Алтайдың ана төр жайлауы, ана бүгінгі мына Қытай жерінде қалып қалған керемет мына табиғи керемет сұлу жерлердің барлығына жазда барып жайлап, қыста бер қарай мына құмды қыстап, онан кейінгі жағдайларды ары қарай Моңғолдың ана ішкі қобда бетіне қарай барып қатынас жасап осылай тұрды ғой. Осылардың барлығы кезінде Манчжи династиясының Sol 1911 yılına değinki özünün iş hizmetini atkarıp turgan sondağı mancılarının alqaumen solarının aytqanımen barıp qonustanganlar. Aytpese birinden biri yer surap, birine biri sol bir azdap salıq tölöp degen siyaktı her türlü jağdaylarmen barıp qonustanganlar da var. Birak resmi turğıda sol mancılarının aytqanımen sol әмбілердің алқауымен сол жердегі рубасылардың бір-біріне сол енді мына несімен мәмілесімен кездесуімен келісімімен жасалған дүниелер ғой. Содан кейін сол ауылдар барды да мынау бергі Сұмдайрық, ары қарай Қайырдың асуы, одан ары қарай Бессала, содан ары анау төменгі неге дейінгі төменгі Алтай ana nege Qobaltaydan beri qarayqı ana Taqin jazığına deyinki ulkan alqap 500 kilometr jerdegi ulkan chegaranyň iki jağından bir jağında jaylap bir jağında qıstap bir jağına kelip küzep ketip turgan qazaq awuldary bugün Qobda betindegi Mongoliýany daqy qazaqlar dep esepdeldi. Sol endi sodan 1911 yılı mına Bogutqandy memleketi özün memleket retinde jariyalap avtonomiyasyny bekitip Manjılar özü tarih sahnasına kulap düştü. Sol kezden keyin Mongollar'ın kuramında kalan avullar bugün Bayan Ölge aymağın kurastırıp oturgan. Qobda betin kazaklar delinetin ülkön yölmen 160 mingga joq halkı var. 12 sumındağı audandağı ülkön avul. Kaz Bayan Ölge'de Kazakçı sanı kançası? Қазір енді шамамен қосқанда Қобда Баян Өлгей сонан ана үшкер өлкелермен қосқанда біздің бергі шамамен 150 мың 160 мыңға дейін барады. Барама қазақтың саны. Енді бір жарым бері қарай көшті онда өсім жақсы. Енді бұнда айтатын бір жағдайлар адам саны жақсы айтпайды. Жасыра ма? Жақсы жасыру да мүмкін қандай жағдайлар болуы мүмкін кей жағдайда айтылмай жатады. Бұл өзі екінші ұлт қой, иә? 62 ұлт. 60 миллион халқы, 60 мың қазақ былай қарай Қазақстан жағына көшіп кетіп қалды дейді. Сол арада бір 100 мыңнан астамның ар жағы, бер жағында бар деп көрді. Бірақ ондай емес. Ар жағында мынау Қобданың екі үлкен сұмыны, үш үлкен сұмында қазақтар өмір сүріп жатыр. Енді ана Кентайға дейін кеткен ғой кезінде. Олардың барлығы мына қазақ жеріне келді көбісі. Бірақ сол жұртта қалғандар бар. Улан Батырда бар деген сияқты осылардың барлығы қазақтар. Енді сол 1820, 30, 40, 60 жылдар барған қазақтардың тарамы Монголия қазақтарының бүгінгі Баян Өлгей аймағын құрастырған үлкен аймақ. Осы Монголия тарихында қатысты айтқандағы бір алағай-бұлағай шақтың бірі бұл Өрікті көл оқиғасы ғой. Оған тоқталмасақ енді осыдан алдынасын болады. Бұл жердегі Жаламанның қанды қырғыны, бұл өзі кім, не қылған адам, қандай миссиямен жүр. Ахынбектің толыбы біз білеміз. Мұхтар Мағауин оны жазды кезінде. Осы оқиғаларды бір жіпселеп, жекелей-желіп анықтап өтсеңіз. Жалпы Жалама оқиғасы дегеніміз енді бұл бір екі түйемен барып, мына Алтай бетінде кәдімгідей Алтайда саршынбөде өмір сүріп, содан ары қарай Монголия жеріне өткізілген Астраханның қалмағы кезінде мына Далай Ламадан Тибетте оқыған дейді, орыстан білім алған. Осындай бір енді әдейі жіберген адам ғой. Әдейі жіберген. Иә, ол енді жалпы әскери адам өте сондай мынау жауыз қарғыс атқан сондай тұлға. Енді бұның негізгі мақсатын монголдар әртүрлі жазады, кейбіреулер сол мынау әмір сананың қайта тірілген бейнесі деп көреді. Мынау жаңғор ойрат мемлекеті жаңағы бізді айтып отырған осыны қайта құруға қатысты келтірілген тұлға деп айтады. Бұл нәсілі сонда бұның қалмақ па? Жалпы қалмақ. Бұны Бұрдықовтың қаттарында да бар. Сонан кейін сол мынау Мазушан деген ненің Монголия менен Қытайдың ортасында үлкен жерге не салған, кент салған ғой. Сол арада тұрып, сосын сол арада үлкен мәселелерді араласқан. Мына Қобданы азат ету кезінде мәнжілерден сонда біраз соғыстарға қатысып қалқалармен бірге анау Боғыт ханның үлкен алқауына ие болған. Содан мал, мүлік және де сол мынау үлкен хан патша атағын алған. Солар не деді? Кәдімгідей бұл енді осы мына Ойрат патшасының нелерінің хандығының ең енді үкілеген бір керемет тұлғасы деген мағынаменен сондай жағдайлармен алған. Одан кейін сол мынау тура бөле бастағаннан кейін анау Зақпында оның Қобда мына жағындағы Овс, енді осыларды бастап мына жағындағы қазақтар барлығын былай не жасап, жалпы сол қазақтарды негізгі мақсаты 1911 менен 1922 жылдың ортасындағы оқиға ғой. Енді сонда бір айналасында 10-20 жылдың ғана, 10-20 жылдың ғана мәселесі бар да. Сол арада бір рет ұсталып кетеді, қайталанып келеді деген сияқты әртүрлі. Соны 22 жылы ұсталды да, сол кезде мына орыстардың жалпы өзінің несімен құпия адамдардың нұсқауымен атқызып жатыр. Басын кесті қазір көз камера. Сонда бар, бұл туралы енді жалама туралы өте жақсы жазған Мұхтар Махауи. Иә, ал енді біз мына өріктігіл оқиғасы дегенімізді сол өз бір формула ретінде, тақырып ретінде қалып қап отырды. Сол мына қазақтардың айдауы. 1912 жылдан басталып, қайтып мына неге дейін, келді жазатырғы дейін, орыстың. Шүйге дейін өтті, қайтып Қытайменен асып барып, қайтадан Монголия жеріне барып, Қоныстанға мейтіп, ауылда жарты шеңбер, бұлай қара кер шеңбер айланып барып қатысқан ауылдар. Енді бұған сол жерлерін сызып көрдік, сол ана арғы бұлғыннан бер қарайғы айдалған халық мына неге дейін келеді, осынғы Тұлбасы мұның жері, Саргөлген, сол Саргөл, одан кейін қайтып ана Шарсек деп айтады да, осы күні бұрынғы пұтқанасы тұрған Байнорсымның алдың жағындағы осы күндегі Байнордың Қобда аймағының Өмін Қосымының бір бағының жері бар. Сол жердегі пұтқана соған дейін алып барып осы арада үлкен мәселелер болды ғой. Соған араласқан қазақтар, оған қарсы болған қазақтар, оны қолдаған қазақтар, пұтқа табынған қазақтар, пұтқа табындырылған қазақтар деген сияқты әртүрлі жағдаймен қарайтын болсаңыз, ол жерде сол анау кімнің бардам Сабылдықұлының атын атауға болады. Ботағараның биі, ол енді соларда қайтыс болды. Оразбақ қажы Манақұлының атын атауға болады. Ана жерде Қылаң Қанжығалының атауға болады. Мысалы, Қылаң туралы бүгін сол бір қарсы мағынадағы бағыттар айтылады. Қылаң туралы Ақтықажыда да бар. Әртүрлі тарихта Қылаңның сол ана жалама менен жақын болған жағдайлар айтылады. Сол арада Былай қарай айтап келе жатқан уақытта қарсы болған адамдар енді 4-5 адам қарсы болған. Қарсы болған адам 4-5 адам ғана емес. Соның ішіндегі бір 4 адамды ұстаған. Олардың терісін сыпырған. Енді Ақынбек Сонда Ақынбек жалғыз емес пе? 3-4 адам бар. Сол Ақынбек бар. Ақынбек өзі мынау Қарақас руының азаматы 33 жаста болған кезінде соны сонда Саргөлде келіп енді бірталай қарсы болған болу керек. Терісін сыпырып, соны анасына көрсетті деген. Толып жасап. Толып жасап. Ал енді толуы қазір Чехияда, Прагада тұр Ақынбектің толуы. Ал енді оның қасында Үмітай Жиенәлі деген кісінің баласы бар. Ол онда соларда сойған деген сияқты мынау Ақынбекпенен бірге. Және де мына Шаршектің қасында Дөрбеттің бір өлттің жүрегін суырып тірідей. Соның ғана туын қанын туға шешқан деген әртүрлі жағдайда сонымен үлкен бір жауыздық дүниелер соларда өтеді. Соның мақсаты не сонда? Соның мақсаты жалпы мына қазақтарды былай қарай қыстырып орыс жеріне қарай айдап осы мына үлкен кеңістік қауда бетін Моңғолияның жалпы тарихи батыс шекарасы ойраттар менен өліктердің бұрынғы жаңғырлардың жері деп көріп, бөлік ойрат мемлекетін құру мақсатында жасалған дүние деп. Осылай есептелетті. Сондықтан мұны Дөрбеттерді қатты қорқытқан. Үрәнқайларды ол енді біртаға қолына ұстаған деген сияқты. Осылай. Жалпы содан адамдар бері қарай үркіп келе жатқан кезде Қарақастардың ауылы солана жалғыз ағаштың басымен асып ары қарай Қытайдың жеріне қарай қашқан. Соның алдына қайырып алып кеп соларда анау Рахымды атты кімнің ағасы, Ақынбектің ағасы. Иә, жау шапқан жұрт деген үлкен жұрт бар. Содан бері қарай не жасап кейбір адамдардың мына қолына кәдімгідей қорғасын құйды. Осындай жауыздық әрекеттерді жасаған. Жалама туралы мен толық жаздым. Ат жөн, оның мақсаты анау дегендеріміздің барлығы түгел неде тұр. Қауда қысқан қоңырелде тұр. Және де қайта өңделген тағдыр деген бір кітабым дайын болды қазір. Соның ішінде көптеген деректер қалып қалған алдыңғыға жетіспей. Соның ішінде өте көптеген материалдар бар. Анау Бұрдықовтың Жаламаға жазған қаттар, Жаламаның оған жазған қаттар деген сияқты. Деген сияқты осындай бір ерекше дүниелер осында қалып отыр. Е, осындай. Енді сол кезең бір Моңғолияның мекен еткен қазақтардың 1912 менен 1922 жылдағы тып-тыныш жатқан елдің басын шырқ болғызып, алмағайып, бұлағай дәуір жасап кеткен нелер. Енді соған әрине ұлтқа сол қызмет еткен адамдар мынау Ақтышқан төре бар. Ақтышқан төренің жалпы жазған хаттары мынау патшалық неге орыс үкіметіне жазған өзінің мына халықтың атына жазған нәрселердің барлығы бүгін айқын шығып жатыр. Иә, Барнауылдың нелерінде архивтерінде бар. Ақтышқан төре деген кім болған? Ақтышқан төре дегеніміз жалпы сол ненің мына батықаралардың ішіндегі өмір сүрген ру шәку осындай өте мықты тұлға болған ғой. Осы өзі көз ашық көкірек ояу орысшада жақсы білетін осындай адам сол мына неге келген қазақтарды қайта қайырып алу, соларды қайыра орналастыру мәселелеріне өте көптеп кіріскен адам деп үстіп көрінеді. Енді осындай бірнеше адамдарды айтуға болады. Осындай бірнеше адамдарды айтуға болады деген сияқты. Енді обалды кеткен сол әсіресе мынау жауыздықтың символы, соны елді қорқытудың ең қауіпті қатерлі дүниесі ретінде сол Akımda da olur. Al endi örüktügül deymiz. Örüktügül oqıqası degenimiz ol ulkan oqiqa. Osı кезде sol mınау Батима Шаңдақбай кызы деген атақты апамыз болган. О кишинин өзүнүн лакабы аты Кулашкер. Сол Каракас руунун үлкөн бир әжеси сол көздердеги шамамен 40-50 шамасында болу керек. Сол кезде сол өрүктүгүлдү конуп жаткан кезде сол күзөтчү аскерлерди мына түндө нени кайрап, күрөктү кайрап, соларды кырып, сосын элди аман эсен алып калган. Осы Батима апамыз. Кулашкер дейт, өтө мыкты мынау энди 2-3 өзүнүн аңызы бар. Жалпы кезинде мына жеңгелер мына ойнойт го. Жигиттер. Сол көздөрдө 5-6 жигиттерди туура алып барып суга лактырып жиберетін сондай ерекше. Қармолдан болған екен. Өзі сол. Ол кісіде тұқым жұрағаты қалған ба? Бар, бар, балалары бар осы күнде. Өзінің сүйегі де осы күнде неменеде жатыр. Анау Қарақастардың бейтінде жатыр, Бәлекең бейттігін бейттің ішінде. Бертін келгенде қайтыс болған Кулашкер апаның жалпы мынау керей қазақ тарихындағы ең үлкен сол мына неге аты шыққан бірнеше әйелдер бар. Әйең деп айтамыз, Сырлығара, ол ана кімнің Қадуан, Шәріпхан төренің қарындасы. Оның бер жағында мына жаңағы өріктігіл оқиғасына қатысып қарапайым қалықты аман алып қалған Кулашкер Батима Шаңдақбай қыз. Осы сияқты сол мына керей қазақтарының ішінде де үлкен тұлғалар бар. Жалпылама сол Қадиуанға қатысты мына Үрімжідегі Өрелтайдық қазақтар жақсы жазады, оқыс туралы суреттері де бар. Ал енді мына Өріктігіл оқиғасына қатысқан Кулашкер апамыз туралы сондай нақты деректер жоқ, бірақ та ол енді жалпы соғысының мынау балалары, немерелері бар. Солардан бұлай қарай қарап отырып, өзін жалпылама, бұлай кескін жасап, сол кісіге үлкен ескерткіш және де кітаптар жазуға болады. Мінекей қасымызда тұрып, Бодахон Тоқанұлы деген өзі бір танымда үлкен жазушы бар. Сол кісі шежіресін нақтылап жазып шықты. Енді сол кім туралы, Кулашкер туралы, өріктігіл оқиғасы туралы өте жақсы бір кинофильм түсіруге болады деп ойлаймын. Осыған қатысты мынау не бар, өріктігіл оқиғасына қатысты жазған Елеусіз Мұхамадиевның романы бар. Ол да тәп-тәуір еңбек, көркемдік жағынан алуға болады. Ел айдаған деген әйгілі поэма бар, толғау бар. Оның өзі үлкен мәселе деген сияқты. Сол ел айдаған кезіндегі Ақтықажының жырлары бар. Ол да үлкен мәселе. Ал енді сол жаңа оқиғаның ішінде жалпы ұлттық мынау менталитетке қарсы мағынада жұмыстаған адамдар бар. Қылаң Қанжығалыұлы. Ол туралы да жазуға болады. Енді ол кісі жалпы елдің амандығын сақтап қалу үшін өзін сондай бір неге жіберген, құрбандыққа жіберген болуы мүмкін. Оны айта кету керек. Неге десеңіз, әртүрлі жағымен қарабаяулар жағылады, қиын. Енді ол кісі туралы да әртүрлі жағдаймен айтылады. Өзінің немер ағасыменен былай қарай тура келісе алмаған жағдайлар болған Шүкірбайменен. Онан кейін сол пұтқа табынды деген жағдайлар болған деген сияқты. Енді өте күрделі. Бізде енді көбінде негатив тұрғыдан білеміз. Өте күрделі тұлға болғандықтан оны ашып көрсету тарихшылардың міндеті деп айтуға. Араға бір содан кейінгі дүрбелеңнен кейін бір кезең, енді бұл соңғы сұрағым болсын. 10-15 жылдан кейінгі бір ахуал, бұл өзіңіз білесіз, жалпы қазақтың бір қаймағын сиырып қанын бұзған оқиға, бұл репрессия ғой, кеңес одағының сабаты. Ол енді Қобдабетін, Моңғолия қазақтарында шарпып өтті, өзіңіз білесіз, есірку деген бір атаумен қалды. Жалпы осыны біз онша біле қоймаймыз. Бұл да бір өте бір ашалап айтатын дүние, өйткені қалай болғанда kritik massani bir sıyırıp bitken dünya koy. Ol, onda tulgalarda bir iki katının bir tuvatın dünyemiz kalay bulganda tulga uaqt tulgatad. Osu kanca adam ayda uqat üstü kanca adam kayta kayrılsız bermet. Osu bayinilgi gazanın özü kanca da tulgastan ayrılıp otur. Osuga baylanıştı. Өз аузыңыздан білсін деп өтті. Жалпы бұлар қатталып, шотталып түстіміз қағазға бәрі. Советтік социалистік республикалар одағы сталиндік зұлмат саясаттың жалғасы орын алды. Жалпы бұның хроникасы 1932-ден 1955 жылға дейін жалғасқан. Тек қазақтар үшін. Ал енді сол жылдардан кейін бір аз уақыт тыныш өмір болды. Анау алғашқы мешіттер салынды. 35-36 жылдар. 34-35-тен басталды ғой. Сол Хазірет Мұхаммед Хазіреттердің кезінде. Жалпы анау Нәжітбайдың мешіті, Шымырбайдың мешіті деген мешіттер салынды ғой. Ол көздерді сол Оразбек қажыға орден берді. Монах ұлына. Ниязбек қажы былай қарай нелерге кетті. Анау жеті қажының оқиғасы деген соға қатысты. Сонымен сөйтіп жүрген уақыттарда біраз не беріп, сонан алдап шулап келеді екенде 37-38 жылдардан бастап орден беріп, ұлықтап, мешіт салған адамдар мешіт қан деп ат қойды, мешіт бай деп ат қойды, көп қой. Солардың барлығының ата-бабаларын 1938 жылдан бастап қайтадан ұстады ғой. Ұстады. Екі ақ мәселе. Бай, байдың баласы, молланың баласы деп ұстады. 17-менен 100 жастағы адамдардың арасын қатты. Жас шамасы сондай адамдар ұсталды. Түгелімен 17 жаста, ең кенжесі 17 жаста, ең үлкені Ызғынбай молла Қобдадан ұсталды, 99 жасында ұсталды. Қоша Зәңгі деген кісі 89 жасында ұсталды. Қоша Зәңгі Бақуғұл деген осыны не? Хангелді, енді ана Ызғынбай молла Ителден деген сияқты. Осы қатысты, осылар біраз ұсталып, өзінің әкесінде ұстап берді. Сонда ішіндегі нелер, белсенділер, өзінің туған әкесін ұстап берді. Бұл туралы жазылған өте көп материалдар бар. Жалпы, былай қарап отырсаңыз, 38-39 жылдардың арасындағы осы оқиғаға түгелімен дерлік Монголиядағы бір 300 бе, 4, сол 30 мың ба, 40 мың ба адам болды ғой. Соның әр 7 адамның біреу ұсталып кеткен ғой. Бәрін ұстады, апарды. Үш ғана мәселе бар. Біріншісі 10 жыл, екіншісі 25 жыл, үшіншісі 30 жыл. 10 жыл, 20 жыл дегеніміз ол 25 жыл дегеніміз жай ғана дүние. Ең алғашында 30 жасына бұйырып, одан сәл ғана сол ойлы болса 25 жыл, 25 жылдан кейін 10 жылға түсіріп, 10 жылдан дегенімізде 7-8 жыл сол түрмеде болып қайтып келгендер аз адамдар бар. Негіз қырылып қалды. Негіз қырылды, барлығын атты, соның қобда да атты, жолда атты деген сияқты осылардың барлығына қатысты Құжылт құрбандар деген мен кітабым бар. Бұл 2005 жыл шыққан кітап болу керек, біраз мәселелерді қамтыған. Одан кейін мына бұлғынның түрлі жобалаңына қатысты Абай Мауқараменен анау кімнің Сәтей ағаның жазған бір кітаптарында бар. Өте жақсы бұлғынның қилы тарих дегенде. Оған да көп нелер қамтылды. Енді сол зұлмат оқиғаның бүгінгі жағдайларына қатысты толыққанды бір кітап тұр. kim kancha yaşında kayda ustaldı? Toluk mu tüskünlük mü? Toluk. Kanday statyemin atıldı. Onun ardında kimler kaldı? Ardında kalganların barlığı esirgü'nün balaları, esirgü. Yani repressiyaga ketken halk jaularının balaları deriz. Oslardan kancha adamlar kaldı? Kim kaldı? Oslardan barlığı zertteyildi. O hazır menin kolumda tur. Endi amançılık bolsa osu küzgö deyin sol kitaptı çıkaramız. Ol ötö ülkön kitap. Ötö ülkön kitap. Al endi 38-nji yılı 39-nji yılı bitip ketdi dep körökçü. Bul endi nege 40-nji yılı aymak ornadı. Nege toktamaydı? Kayıp 41-42-nji yıllardan başlap 49-nji yılga deyin ustaw jalgaşkan. Bolup jatkın ba? Iya, bolup jatkın. Bir 1943-nji yılı ел қашты қайтып Алтайға қарай. Содан кейін оның артынан мүддемге тола репрессия жалғасты. Көп адамдарды кеп ұстады. Қашып кеткендерді қайтайландырып келді. Осының ішінде оқығандар көп болды ма? Ау. Осының ішінде зиялылар көп болды ма? Зиялылар да бар. Әрине зиялылар бар. Ол кездерде енді жалпы қара танып қойған ел. Бақтың басшылары, Сумынның басшылары, сол артелдің басшылары, үлкен моллалар тағы да соның ішінде молланың әулеті деген сияқты осылардың барлығы соларда ұсталды ғой. Иә, ұсталды, атылды көбі. Құжұртның құжұрт деп отырғанымыз қазіргі болғынсымының сондағы үлкен оқиғалар бүгін мынау елдің жалпы жадында сақталған дүние. Бұл қызыл империяның, қызыл тәртіптің, режимнің жасаған тағы бар. Zobalanı. Al endi aqtab yazıp bulayğı jağı menen onu hükümet aqtadı, biraz tölemder berdi, azdı köptü. Ol endi qubaqıp. Bunu endi aqtayın dep bulay jasayın desek, jağı şolaq belsendiler tağı bar. Bunu turşqa şıqırat. Bul özümüzdün Qazaqtın işine, özümüzdün Qazaqtarda bar sonday. Bu mınanlarqı duruş bolğan, Stalin'diki duruş. Ya Бұлар өздер тыныш жүрмеген, сондықтан олай ұстаған, осылар дұрыс, мына осындай, ананы мысалы бірнеше ретке бұлай қашулар болған ғой. 38-ші 11 күні қашқан, 1943 жылы 10 айдың 3 күні қашқан, қазан айының 3-інде. Сол қазан айының 3 күні ары қарай қашқан ауылды артынан оқ жаудырған. Соларда қаншама адамдар қырылған. Сол қырылғанда Anasının koyunda jatıp, bir jastagı balaga ok tüymey, anası ölüp kalganda, sol bir jastagı bala tiri kalgan. Sol bir jastagı bala Moskvada okudu, el baskardı, mene ötken jılı kaytıs boldu, Püşköy degen aksakal, 80 yaşında kaytıs boldu. Kimnin Kabışılı Püşköy degen kişi. Sol kişi menen de tarih. Өкінішке орай, ол кісі өзі үлкен зиялы адам, оның ағасы әйгілі тарихшы, Ислам Қабышұлы деген тарихшы болды. Осылардың барлығы сол шешелерінің атқан жерін көре тұра, соларды мынау репрессиядан ақтаймыз деп, ақтатамыз деп қаншама арыз жазып прокуратураға үлгере алмады. Екеуі де қайтыс болып кетті енді. Сол алтын қалама деп ойлаймыз, бұл қиын құжыртының мәселесі деген. Осыған байланысты осы үлкен трагедияның барлығын түгеліме зерттеп алып келдік. Мінекей менің қолымда тұр. Жалпы мен өзім әлем әдебиеті, геосаясат ақындығымыз бар. Сол жағыменен көп шұғылданамыз. Ал енді тарихтан қорғағанымыз болмаса, кәсіби тарихшы емес шығармыз деп ойлаймын. Жолай демеңіз. Иә, сондықтан енді сол жағдайларды біраз мына әлемдік деңгейге шығару керек. Шығыс Түркістан ұлт азаттық қозғалысы мынау болған оқиға Моңғолия мен Қытайды мекендеген қазақтардың саяси өмірінің тарихынан кандидаттық диссертация қорғадық. Енді оның ішінде барлық жағдай айтылатты соғыс жағдайларын Османның оқиғалары түгелмен Осман Батырдың оқиғалары соның ішінде толық бар. Ал енді ол кітап болды. Полян баспасынан шықты. Рахмет. Елде жалпы жарық көрді, адамдар оқыды. Әрине оларды қолдайтындар бар. Көп қолдайтындар. Шығыс Түркістан Мұқтазат қозғалысы Осман Батыр деген қазір дүние жүзінде барлығы әлемдік деңгейге шығып кеткен адам ғой. Бірақ соның ішінде өзіміздің солдағы қиқым-бақай тобыршық ештемеге келмейтін бір тарих сымақтар соларды Османды тарих артынан тістеп несінен етегінен тартып бұл бандит болған анау мынау деп сөйтіп айтып жүретін жағдайлар бар. Өкінішті. Ол біздің өлігі де көп. Өзің білесің деген сияқты. Енді Османның атқа мінген уақыты 1940 жылмен 1951 жылы 4-ші айдың 29-шы күні 4-ші айдың 29-шы күні түштің 11 сағатында Дихуада, Үрімжіде атты. Қытай мәселесін шешті, болды. Сонда соның мәселесі қайта-қайта енді тарихи сахнадағы Қытайдың шығарып кеткен мәселесі қалайда сол енді бізде айтыла бастайды. Айтылшы шамданады адамдар. Бұл онда емес дейді. Ол тұрмақ бұл өте қызық. Кейбір зиялылар сол Османға қатысы барау деп ойлайтын зиялылардың өздері сол ата-бабасына қарсы шығады ғой. Құдай апсақ. Осындай қиын жағдайлар бар. Оның енді келешекте аттарын атайтын боламыз. Міндетті. Әрине міндетті түрде атаймыз. Ол міндетті түрде аталады. Ол одан басқа жол жоқ. Өйткені бұл тарих қой, тарихпен бетпе-бет, болмыспен бетпе-бетке келіп отырғандықтан оны атап айтпаса болмайды. Осындай жағдайлар бар. Енді 1940 жылы баян үлгі орнады. Бүгін дербес аймақ. Сол 1940 бенен 1990 жылдардың ортасындағы тарихи алмағайып дүниелер. Олар енді біраз зерттелді. Көп адамдар зерттелді. Әсіресе осыны зерттеген адам Сарай Асқанбайұлы деген үлкен тарихшы болды. Баян үлгі аймағын басқарды. Соғыстың жазған 4-5 кітабы бар. Жарға құлағым жастыққа тимеген жылдар деген әйгілі тамаша монографиясы бар. Зардыхан Қинаятұлының енді ол ұшан теңіз еңбектері бар. Құрмақа Мұхамадиұлы деген мына аймақты 2 рет басқарған, парламентте тұрған, онан кейін мына моңғолдың классиктерін барын аударған атақты адамның жазбалары бар. Ислам Қабышұлының үлкен дүниелері шықты. Керейлер керуен деген сияқты. Ол енді үлкен мәселе. Құрметқа Мұхамадиұлы деген атақты мына қоғамтанушы тарихшы бар, доктор, ол кісінің материалдарын түгелімен толып тұр. Ал енді одан арқырай кететін болса, көктүріктердің кезінде анау бітіктастың білгірі Қаржабай Сартқожаның жасаған дүниесі ол енді әлемдік деңгейдегі ең үлкен дүниелер. Осының барлығы зерттелді. Бұлардың барлығы өзі сол үкіленген нағыз тарихшылар. Нәпіл Базылқанның жазып жүргендер бар. Ана керемет мифологияны жасаған ана Ағеділ Тойшанұлының жазғандар бар. Деген сияқты, осылардың барлығы үлкен тарихшылар. Мінекей, бұл енді керемет жағынан жасалған. Кішкентай шағын елде тарихшы көп. Сондықтан мен көп жағдайда тарихшымын деп айта беруге болмайды. Қарап отырсаң, Бекеннің өзі қаншама жазды. Қайраттың өзі бүткіл қазақияны жазды. Анау жылқы туралы қандай керемет дүниелер жазып жатты деген сияқты. Осылардан қарап отырсаңыз, енді барлығы өз азғана елде көптеген тарихшы бар деген сөз ғой. Ол тарихи оқиғаның көп болғандығынан шығар. Иә, тарихи оқиғаның өте көп болғандығынан болу керек. Содан болу керек. Осындай, енді тарихи оқиға менен шежіре екеуін екі жақты алып қарау керек. Бұл шежіре дегеніміз басқа дүние, шежіре жазыла берсін, ол басқа нәрсе. А шежірешілер мен тарихшымын деп өзін айтуға болмайды. Мұнда тарихта бір нәрсе бар, айтылатын. Бұл туа жаттың ғана мәселесі ғой, шежіре. Бір нәрсе бар. Мысалы, тарих дегеніміз өте ғаламат дүние. Бұл енді. Тойын бейді оқымаған адам, мен тарихшымын деп айтуға келмейді. Шпенгілерді оқымаған адам, мен өркениет танушымын деп айтуға болмайды. Шынын айтқанда. Осылай. Ал енді осылардың барлығы бүгін тарих сахнасына шыққан, әр қайсының өзінің әдебиеттері, соның зерттеу тәсілдері, оның ішіндегі бір ерекше методологиясы түгелімен қалыптасқан осындай не? Мынау Шығыс Түркістан, яғни Шыңжаң халқыменен Şinjan'daki tarihçiler menen Mongolian tarihçileri iki kırın aslında ikiyü birbirine bulayıray böyle iki yazı menen jatsa da ikiyü tarihi bir eken bilet. İki jağından jazganda ikiyü bulayıray salgastırıp kelgen кезде bireü mına jağın bireü mına jağ. İkiyü bir tiyinin iki jağ. Öte jaqsı kelet. Misalı Қытайда қазақтар деген жазғанда мына атақты жазушы Жақсылық Сәмитұлының нелері бар. Ол керемет дүниелерді. Оның ерекше тарихшылардың жазғандары бар. Осман Батырға қатысты. Анау қайқай шапқан қарагер, Шәміс Құмардың дүниелері, осылардың барлығы Асқар Татанай атамыздың қаншама дүниелері бар. Осылардың барлығы. Енді әуелі осы Асқар Татанай, Нығмет Мыңжани қатарлы үлкен-үлкен tarihçilerin yazganları tötü yazıdan nege çıkıp жатыр. Ol kaytıp Kirillisa menen okuytun Mongoliya kızaktarına barıp ulkan okuluk bolup жатыр деген сияқты. Endi oslay. Жалпы endi bir jagdaylarda key jagdayda janağı Jalama'nın okuyğaların yazgan kezimizde Kirillisa menen bir düşürüp onu tötü жазу menen tağı жазып son kitap etip çıkarıp koyatın olsaq, buna Шығыс Түркістандағы қазақтар оқуына анық нақты болар ма деп ойлаймын да. Шіркін айтасыз. Құрметті көрермен қауым, бір салиқалы сұхбат болды ғой деп ойлаймын. Аға, әңгіменің басты аяғы да бұл емес, тағы да біз жүздесеміз деп өйткені көкіректе қаншама сұрақ қалып тұр. Мына Оспанға қатысты, Шығыс Түркістанға қатысты бір ыңғыл-жыңғыл дүниелерді сұрағым келген еді. Өйткені мына уақытқа байланысты тағы да бір екінші циклді тағы да ойлап отырмын. Тағы бір сізді жазып алсам ба деп. Мынау келіп уақыт шығарған көңіліңізге тағы да рахметімді айтамын. Құрметті көрермен қауым, осымен сұхбатымыз тәмам. Келесі кездескенше тек есендік болсын.